Бірінші сабағымыз Excel интерфейсімен танысу деп аталады. Яғни мына Excelдің жоғары жағындағы интерфейс бұл басқару функциялары деп аталады. Ал ортасындағы негізгі жұмыс істейтін аумағы көрсетілген. Ал төменгі жағында беттердің басқару жүйесі берілген. Ең бірінші мына жоғары жағындағы функцияларды қарастырайық. Ең жоғары жағында сақтау және қате жазып қойсаңыз артқа немесе алдыға келу функциялары көрсетілген. Немесе мына жерге, яғни тез шақыру тақтасын көрсетіп қоюымызға болады. Мына жерге егер сіз Excel'де тексттерді көп қолдансаңыз, орфографияны қосып қояйық. Әрқашанда осы арада осы функциялар тұрады. Сол үшін өте ыңғайлы. Келесі файл. Бұл жерде файлымызды жаңадан құра аламыз, немесе аша аламыз, сақтай аламыз, печат жасай аламыз, тағы сондай. Және де басқа да параметрлерді осы арадан көре аламыз. Келесі ең көп қолданылатын главная вкладкасы. Бұл жерде көбінде қолданылатын командалар көрсетілген. Яғни вырезать, копировать, тексттерді дұрыстау, шрифттардың түгендеу, тексттерді оңға солға жылжыту секілді функциялар. Немесе түсін өзгерту, тағысын тағы. Ары қарай вставка вкладкасы. Бұл жерде сіз таблица қоя аласыз, фотоларды немесе диаграмма, графиктерді қоя аласыз. Келесі вкладкамыз разметка страницы деп аталады. Бұл жерде таблицаңыздың жаңағы шекараларын, ориентациясын, размерін, область, печать бәрін осы жерден басқара аласыз. Келесі вкладка формула деп аталады. Бұл жерде барлық математикалық формулаларды, то есть функцияларды қолдана аласыз. Келесі данные дейді. Бұл жерде сіз мәндерді интернеттен немесе таблицадан басқа жақтан Excel таблицасына қоя аласыз. Немесе сортировка жасай аласыз, фильтр, яғни сүзгі жасай аласыз ыңғайлы көріну үшін. Рецензирование деген негізі онша қолданбайды. Ары қарай вид, яғни печат жасаған кезде сіздің шекараңыз асып кетсе, дұрыс шықпай қалса, осы жерден страничный режимге кіріп, немесе басқа да функцияларды қолданып өзгертсеңіз болады. Ары қарай масштабын өзгерте аламыз. Жалпы осындай. Ең астындағы листтардың басқару тақтасы берілген. Бұл жерде листтарыңызды қоя аласыз, жаңадан құра аласыз, немесе өшіріп тастай аласыз, және де листіңізді толықтай қорғай аласыз.